Маңғыстаудан мың сәлем түркітөрі. Осындай атау мен Түркістанда Маңғыстау облысының мәдени күндері басталды. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің мәдениет сарайында өткен шарада Түркістан облысына Маңғыстаудан тарту күші архитектуралық ескерткіш ашылды. Маңғыстаудан келген делегация құрамында 300-ге жуық азамат бар. Олар бұл сапар ежелгі адамзат өркениетінің озық жетістігі, Ұлы Жібек жолының сан тарамдары кесіп өткен қос өңірдің сауда, экономикалық, қоғамдық, саяси, мәдени, рухани байланысының жаңа бір деңгейге шығатынын айтады. Мәдени күндерін өткізудегі басты мақсат бағыз заманнан бүгінге жеткен рухани құндылықтарды жас ұрпаққа насихаттау, өскелең өрендердің жадында ұлтжандылық, отаншылдық сезімді ояту. Екі облыстың арамызда баяғыдан осылай киелі және қасиетті орын мекендер, әулиелер орналасқан. Соны біздер арғарай екі облыстың арасында рухани әртүрлі жанағы бөлісіп, одан бөлек әртүрлі туризм саласында ертен көптеген шаралар өтеді. Сол жағынан да келісім шарттарды жасақтап, сондай жоспармен келіп отырмыз. Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев түркістандықтар мен маңғыстаулықтарды мәдени күндердің ашылуымен құттықтады. Бұл қос өңірдің бағзыдан қалыптасқан рухани үндестігінің қайта жаңғыруы деп білу керек. Барлық бағыттағы қатынастарды нығайтудың айқын көрінісі деп білемін. Маңғыстаулық өнерпаздар, түрлі сала өкілдері екі күн бойы өңір жұртшылығы үшін мәдени және маңызы зор қоғамдық шараларды ұйымдастырады. Рухани кештер сыйлайды. Сонымен қатар Маңғыстау облысының күндері аясында спорттық командалар кездесулер өткізеді, ғылыми конференциялар өтеді. Қос облысқа ортақ жобалардың жай күйі талқыланатын болады. Одан кейін Тәрбие Айдынбаева сән үйінің қыздары ұлттық және мифтік киімдерінің көрсетілімін өткізді. Мұнда ай, жұлдыз, тасқа қашап жазылған таңбалар мен ертегі кейіпкерлерінің киім үлгілері көрерменнің көңілінен шықты. Мұрат Өскінбаев атындағы облыстық филармонияның әртістері кәсіби деңгейдегі, Нұрмахан Жантурин атындағы музыкалық драма театрының әртістері, сонымен қатар облыстағы әртүрлі деңгейдегі көркемөнерпаздар ұжымы да бар. Қазақ Түрік Университетінде Серікбол Қондыбай және түркі мифологиясының зерттелуі ғылыми практикалық конференциясы да басталды. Екі күнге жалғасатын конференцияда Түркия мен Қазақстанның ғалымдары Серікбол Қондыбайдың шығармашылығы зерттеулері туралы баяндамалар жасады. Оның мұрасы түркі әлеміне ортақ екеніне тоқталды. Осы конференция үшіншісі болады. Түркістан шәһәрінде біздің қаламызда өткіземіз. 7 мемлекеттен 60-тан аса көп адам, ғалымдар біздің конференциямызға қатысады. Біздің конференциямыз онлайн, офлайн форматта өткізіледі. Маңғыстау театры Әлихан Бөкейхановтың мұрасына арналған Әлиханның аманаты қойылымын ұсынады. Аналар қазақтың көрісу дәстүрін көрсетеді. Керуен сарай орталығында арнайы Маңғыстау эстрада жұлдыздарының, оның ішіне Тамара Асардың, халықаралық деңгейдегі Жорға би ансамблінің, Жас қанат конкурсының гран-приін жеңіп алған Аида Байгелованың сияқты өнерпаздардың концертін тамашалайды. Мәдени шаралар соңы спортпен ұласады. Мұнда Маңғыстау және Түркістан облысының командалары футболдан жолдастық кездесу өткізеді деп жоспарланған. Арыс қаласында өнімнің баламасы Орта Азияда елдерінде жоқ зауыттың қабырғасы қаланды. Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев поливинил хлорид түйіршіктері мен қоспасын шығаратын кәсіпорын жұмысымен танысты. Қажетті шикізат Қытай мен Түркия және Ресейден тасымалданады. Мұнда айына 300 тонна өнім шығады. Құрылысқа қажетті пластикалық панельдер шығаратын өндірістік цехында бүгінгі таңда 30 адам тұрақты түрде жұмыс істейді. Темір жолдың кіреберіс жолымен жабдықталған орталықта жүк көліктерінің тасымалдау қызметі мен кедендік қызмет түрлерде өзара үйлестірілген. Арыс қаласындағы ұлттық спортты ұлықтайтын кешен қызметі заманауи талапқа сай қайта жанданды. Арыс Шардара тас жолының жиегінде бой көтерген ипподром аумағында жеке инвесторлар есебінен қала тұрғындары мен қонақтарына арнап иппотерапия қызметі ұсынылуда. Сондай-ақ бұл жерде көкпар, бәйге, жамбату, теңгелеу, саятшылық, аударыспақ, асық ату сынды ұлттық ойындарды дамытуға барлық жағдай жасалған. Жалпы аумағы 5000 шаршы метр жерді алып жатқан кешен бір мезетте 270 адам қабылдап қызмет көрсете алады.
Облыс әкімі мемлекеттен берілетін қайтарымсыз грант арқылы өз кәсібін ашқан кәсіпкерлермен кездесті. Жас кәсіп иелері тапсырыспен құрақ көрпе мен жастық киім тігумен айналысып, ес сабын шығару ісі жолға қойылған. Биыл 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба аясында жаңа бизнес идеяларды іске асыру үшін бір реттік мемлекеттік грантқа 25 азамат ие болды. Өмірзақ Шөкеев арыс тұрғындармен кездесіп, талап тілектерін тыңдады. Кездесуде өңірде атқарылып жатқан және алдағы уақытта атқарылатын игілікті істерді атап өтті. Өз кезегінде арыстықтар облыс әкіміне көкейде жүрген сауалдарын жеткізді. Жол салу, газбен қамту, мектепке қатынайтын автобус, ауыз су құбыры мен электр желісін тарту, кәріз жүйесін жүргізу мәселелері де ортаға салынды. Жизелі мен Ақтала ауылдарында 120 және 240 орындық клуб әрі кітапханаға арналған кешен салынатын болды. Облыс басшысы кездесулерде көтерілген сауалдар мен өтініштердің барлығы заң аясында кезең-кезеңмен шешімін табатынын және әр сауал жеке бақылауында болатынын жеткізді. Түркістан облысында кәсіппен айналысушыларға құзырлы органдар тарапынан кедергілер көп. Тек Атамекен кәсіпкерлер палатасына жылына 400-ден аса шағым түседі екен. Прокуратураға шағымданушылар саны одан да көп. Сондықтан бұл мәселені жіті назарда ұстау керек. Түркістан облысының прокуратурасы мен Атамекен кәсіпкерлер палатасы осы мақсатта арнайы форум өткізді. Онда бизнесті қорғау және қолдау тақырыбы талқыланды. Облысымызда кәсіпкерлікпен айналысып жатқан азаматтардың бизнесіне қолдау қай деңгейде жүргізіліп жатыр? Кәсіпкерлердің заң аясында қорғалу дәрежесі қандай? Бұл сұрақтардың шешімі бизнесті қорғау және қолдау форумына арқау болды. Кәсіпкерлік саласы экономиканы сүйреуші күш екені белгілі. Түркістан облысы кәсіпкерлер саны бойынша республикада 4-ші орында. Соңғы 4 жылда өңірдегі кәсіпкерлік субъектілерінің саны 27 мыңға артқан. Алайда бұл салада кемшілік те аз емес. Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы Түркістан облыстық филиалы кәсіпкерлердің қорғанына айналғандай, Түркістан облыс мәртебесін алғаннан бүгінгі дейін осы ұйым 1188 кәсіпкердің шағымы бойынша жұмыс істеп жатыр. Кәсіпкерлер палатасына орта есеппен жылына 400-ден 500-ге дейін арыз шағым келіп түседі кәсіпкерлік субъектілерден. Жыл сайын өзгеріс мынау бағыттарын бөлетін болсақ, ол бірінші мәселе ол жер мәселесі. Екіншісі салықтық және кедендік реттеуге байланысты мәселелер. Үшіншісі мына мемлекеттік сатып алу және сондай мәселелер деп топтастыруға болады. Қарлығаш Қожағалиева, Нұрибал және Полинор жауапкершілігі шектеулі серіктестерінің заңгері. Бұл серіктестер 1995 жылдан бер Сарағаш ауданы Ынтымақ ауылында кәсіпкерлікпен айналысып келеді. Аталған нысан мемлекеттен арзан несие немесе субсидия алмаған. Бүкіл жұмысын инвестиция тарту арқылы жүргізген. Кәсібін дөңгелетіп жатқан осы субъектілерді өзгелер кедергі келтіріп, тоқтатқысы келеді, тіпті тартып алуға да әрекет жасады. Ал оларды кірістер департаментінен бастап, жергілікті атқарушы органдар қолдап отыр. Біздің шағымдарымыз қаралмады, тіпті заңсыз іс қозғап, есеп шоттарымыз боғатталды. Бұл тартыс 10 жылға созылып келеді, дейді мекеменің заңгері. Біріншіден жаңағы департамент госдоходов Умаров деген главный специалист, который заңсыз тексерген. Заң бойынша ол жерде бір ай ғана тексеру керек, 15 ай тексерді, уже нарушение на лицо. Екіншіден жаңағы ол кісінің ары қарай экономический суд сол кісінің талап арызын бергенмен жаңағы бір жағынан ғана қаратты. Ол жерде дәлел ретінде жаңағы біз жақтан берілген дәлел ретінде сот қарамаған, экономический суд. Соның шешімі бойынша 2014 бойынша департамент экономического расследования они қазір без конца бірінен соң бір анау болмаса мынаны қозғалады. Жалпы жыл басынан бері облыстық прокуратура кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау бағытында 47 қадағалау жұмысын жүргізген. Нәтижесінде 16 мыңнан аса кәсіпкердің құқығы қорғалды. Заң бұзушылықтарға жол берген 37 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылған. 4906 әкімшілік істердің күші жойылып, олар бойынша 103 миллион теңгеге әкімшілік айыппұлдан босатылды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы Түркістан облыстық филиалына арызданатындар да аз емес екен. Түркістан облыс статусын алғаннан бүгінгі дейін осы ұйым 1188 кәсіпкердің шағымы бойынша жұмыс істеп жатыр. Былтыр кәсіпкер Ботабекова қатысты Кентау қаласының жергілікті полиция қызметкерлерінің құқыққа сыйымсыз әрекеті бойынша мобильді топтың араласуымен кәсіпкердің құқығы қорғалған болатын. Кінәлі тұлғаларға тәртіптік шара қолданған. Бұдан басқа Төлеби ауданы бойынша полиция қызметкерлерінің әрекетіне Балмұздақ серіктестігінен телефон арқылы шағым түскен болатын. Онда ағымдағы жылдың 1 сәуірінде көлік жүргізушісі жол апатына ұшырап, автокөлігі мен серіктестігінің жалға алынған контейнерлер айып тұрағына қойылған болатын. Контейнерлердің 3-ші тұлғадан жалға алынған жалдау ақысы мен тұрақсыздық айыбы серіктестікке келетін қосымша шығындар ескеріп, мобильді топтың араласуымен мәселе оң шешімін тапты. Яғни контейнерлер серіктестікке қайтарылды.
Атамекен палатасы прокуратурамен бірлесіп, әр аудан қалада бизнестің дамуындағы кедергілерді жою жолдарын қарастырды. Ендігі жерде әр ауданда бизнес климатты жақсарту мақсатында рейтинг жүргізіледі. Бұл жұмыс инвестицияны ұлғайту, кәсіпкерлердің құқығын бұзу фактілерін азайтуға бағытталған. Рейтинг 15 талапты қамтиды. Атап айтар болсақ, индустриалды аймақтарға инфрақұрылым тарту, арзандатылған несие мен үкіметтен берілетін субсидиялар және өзге де жеңілдіктерді кәсіпкерлерге уақытында беруді сараптайды. Енді әр 90 сайын осында форум ұйымдастырылады. Онда кәсіпкерлікті дамытуға кедергі келтіріп отырған аудан басшылары, прокуратура және өзге де құзыретті органдар алдында есеп береді.